жұмыс жоқ, бәрі сол отырып та қарап. Өзбек деп кіші бермейді. Қазағыман, Қазағым бірге бар, өзбекім бар. Аш, жағдайда енесіз жоқ. Тәліптер Ауғанстанды басып алғалы Қазақстан билігінен елге алып кетуді сұраған қазақтар тамақ таба алмай отыр. Көбі соғыстан кейін жұмыссыз қалғанын, тойып тамақ ішуді ұмытқанын айтады. Өзім қазағыман. Ақшам жоқ, қазақ барсам. Екі сапар қолсеріске барам, қолсеріс жұмысламады. Тізіміміз қолсеріске шақырамын деді. Аныз шақырған жоқ біздерді. Мұнымызға Мазар-ы Шәріфкеміз. Жұмыс жоқ. Балалар майда. Бармыз деген қызаран қылып. Не уақыт қолсеріс шақырады деп, біздерге Ізбаллаевен шақырамын деген күтіп тұрыппыз. Жұмыс та жоқ, жерге нан жоқ. Жағдайымыз жақсы емес, біздерге әзіз қауымдар жардам етейін. Өтініш сіздерден. Аяқта әйелім ауырып жатыр, қан құсыр. Балаларым мында біздер көп қиыншылыққа қалып жатырмыздар. Біздерге өтініш сіздерден жардамыңыз керек, жардам етіңіз біздерге. Ауған қазақтар жіберген мына видеода Кабулдағы базарда алушы аз екені байқалады. Азаттық сөйлескен азаматтардың айтуынша елде азық-түлік тапшы, қымбатшылық қысқан. Асауқат пен жанармай бағасы бірнеше есе өскен. Табысы жоқ адамдардың көбі не қайыр сұрап, не үйіндегі затын сатып, жан бағып жүр. Неге аз жатыр дегенде, енді жұмыс болмағандықтан, іштеңе болмағандықтан олардың сол проблема, үкімет. Қалай болса да, мысалы да, қандай болса да, сол жағдайдан өте жақсы еді, ақша көбейді. Халықтың жағдайы мынау қыс келгенде өте ауыр болады. Ауғанстан соғ болады ғой. Соған да байланысты жұмыс болмайды, қазір де жұмыс жоқ. Ауғанстанда Талибан тобы билік орнатқаннан кейін ұлты қазақ екенін айтып, Қазақстан үкіметінен алып кетуді сұрағандар көбейген. Қазақстан президенті қыркүйектің басында Ауғанстандағы қазақ диаспорасын алып кетуді қарастырып жатырмыз деген, бірақ әзірге дейін 35 қазақ қана эвакуацияланды. Сыртқы істер министрлігі Ауғанстаннан нақты қанша қазақ тұратынын айтпаған. Нұргүл Тапаева, Темір Айтмұхаметов, Азат Ньюс.